Сәлеметсіңдер ме балалар? Сауатташу сабағын бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ұлттық тағамдар мәтін. Мәтінге байланысты мына бейнежазбаны мұқият тыңдаймыз. Мысалы, қ деген дыбыс, онымен ешқандай ойды жеткізе алмаймыз. Қыс десек, бұл сөз. Дыбысқа қарағанда мағынасы бар. Бірақ жеке сөзбен де айтқың келген ойды жеткізу қиын. Қыс келді десек, сөйлем болады. Ой аяқталған болса да, біз онымен байланысты көп нәрсе біле алмаймыз. Ал қыс келді, қар көп жауды, аязды күндер басталды, адамдар қалың киінді, жан-жануарлар жылы орындарды паналады деген бірімен бірі байланысты бірнеше сөйлеммен ойымызды ауызша немесе жазбаша толық жеткізсек, ол мәтін болады. Жарайды, мәтін туралы. Сонымен балалар, мәтін дегеніміз бірнеше сөйлеммен ойды жеткізуді мәтін дейді екенбіз. Балалар, оқулықтарымыздағы бірінші жаттығуға назарымызды аударамыз. Мәтінді түсініп оқимыз. Содан кейін мына сұрақтарға рет-ретімен ауызша жауап береміз. Бірінші, уыз қайдан алынады? Жас төлді уызға неліктен тойдырады? Мәтінде неше сөйлем бар? Сөйлемдерге ат қоюға бола ма? Мәтінге тақырып ойлап қой. Уыз туралы алған біліміңді кестеге толтыр. Балалар, сендер уыз туралы білмейтін шығарсыңдар. Уыз дегеніміз ол тәтті, қою сүт, қойдан алынады. Балалар, қой ол өзінің қозысын осы уызымен тойдырады. Сендер уыз туралы тағы да қызықты мәлімет білу үшін мына бейнежазбаға мұқият назарымызды аударамыз. Дем сөз бар, бірақ осы уыз сөзінің төркінін түсінбей ұмытып бара жатқанымыз жасырын емес. Осы мақсатта Астана қаласының іргесіндегі Қоянды ауылында тұратын Мәдениет апамызға қонаққа келдік. Апамыз бүгін бізге уыз жайлы бәрін айтып беретін болады. Жүріңіз апа. Ой, әгі сиыр ем қоймасын бұзау. Аны қара сиырдың бұзауын шығарып. Мал төлдеген кезде бір апта көлемінде сүті қою, сары түсті болады. Оны халқымыз уыз деп атаған. Уыз түрлі дәруменге толы болғандықтан емдік қасиеті жағынан да аса пайдалы. Сүтіміз таза болу үшін алдымен жуамыз, тазалап отырып. Енді сиырлар далада жүреді, қалаймыққан таза болу үшін дұрыстап отырып тазалаймыз сиырларды. Жаңа туған лақ, бұзау, қозы әлді болу үшін апаларымыз сарыуызды төлдің өзіне емізіп, ағуызды ғана сауып алып пайдаланған. Ал інген мен биенің уызына тиіспей, бота мен құлынның өзіне емізген. Өйткені құлын мініс ат, бота жүгартуға жарайтын көлік болады деп есептеген. Бисмиллахиррахманиррахим деп бастаймыз. Енді сиырды сауылған кезде ең бірінші туғаннан кейін бір аптаға дейін сиырдың уызы болады. Ол уыз енді 3 күнге дейін сары уыз болады. Енді уыздан түрлі тағамдар жасауға болады. Енді уызды бисмиллахта сары уызды қатырамыз. Қасқанға, кастрюльға салып, суға құйып, ол енді өте дәмді. 6-7 күннен кейін сүтке айналады, аппақ сүт болады. Уыз ыстықта іріп кететіндіктен шайға қосып ішуге келмейді. Ата-бабамыз уыздың қасиетін ертеден білген. Десе де, оның пайдасын ағылшынның Гилл есімді дәрігері 1985 жылы жаңалық ретінде жариялаған болатын. Ол олма 1995 жылы Швеция университетінің мамандары уыз асқазан жарасын емдеуге бірден бір қолданылатын тағам деп атаған екен. Ал біз мұны ертеден білсек те, жалпақ әлемге жар салып айта алмадық. Енді әдетте сиырдың уызын бірінші күн туған кезде 3-4 литр уыз шығады. Енді сиыр туғалы бір апта болып қалды. Сүті уызы негізінен арылды. Бұзауы емсін деп негізінен аздау шығардым. Енді осыған да қанағат.
Жарқын, бұзау дейміз десеш? Уыздың біз білетін қасиеттері міне осындай. Барымызды бағалап, дәстүрімізді ұмытпайық. Жаңа төл деген Жақсы балалар, жұмысымызды әрі қарай жалғастырамыз. Келесі жұмысымыз дәптермен жұмыс. 4-ші жаттығу 41-ші беттегі өзің білетін ұлттық тағамдарды естеріңе түсіріп көріңдер. Содан кейін барып мына сөз жұмбақты шешеміз. Сөздерде ішемін, жеймін қатарына каллиграфиялық талапқа сай бөліп жазамыз. Ішемінге мысалы шәй, су, сүтті жатқызуға болады. Ал жейтін затқа қант, қаймақ, құрт, ет, бал қаймақ немесе тағы да басқа. Келесі балалар үй тапсырмасы оқулықтарындағы 41-ші беттегі 3-ші жаттығу. Бұл жаттығуда сурет бойынша әңгіме құрастырып айтасыңдар. Бүгінгі сабағымыздың соңын кері байланыс арқылы аяқтаймыз. Бүгінгі сабақта мен білдім, мен үйрендім, маған ұнады, мен үшін қиын болғаны менің көңіл күйім. Өз ойларыңмен бөлісіңдер. Сау болыңдар.